Биыл облыс бойынша 730 орындық 8 жаңа бақша ашылмақ, ал 10 ұйымның құрылысын 321 орынға кеңейту жоспарланған. Бұл бірден 6 жас аралығындағы балалардың 79%-ын қамтымақ. Қазіргі таңда жалпы 35 мыңнан астам бала Ақмола облысы бойынша 1 жастан 6 жасқа дейінгі балалар қамтылған. Осы мектепке дейінгі тәрбиемен Ақмола облысында 599 мектепке дейінгі ұйым жұмыс істейді. Оның 250-і балабақшалар да, қалған 349-ы бұл кіші орталықтар. Бүгінгі таңда енді ата-аналардың бәрі қазір міне балабақшалардың 6 жасқа жеткен сәбилер балабақшалардан шығып, мектепке баруға дайындалып жатыр. Жаңадан балабақшаларға, босаған орындарға балаларды қабылдау процестері жүріп жатыр. Дәл қазір балабақшаға кезекте 15 мыңға жуық ақмолалық бала тұр. Мектепке дейінгі мекемеге кезекке қою тәртібі 2018 жылдан бері ақмола.кз ақпараттық жүйесі арқылы реттеледі. Өтініш беру, оны қайтарып алу, мемлекеттік немесе жеке ұйымға жолдама алу қызметтерінің барлығына онлайн режимде қол жеткізуге болады. Бұрынғыдай балабақшаға барып меңгерушімен кездесудің қажеті жоқ. Өздеріңіз білесіз, балабақшаларға балаларды орналастыру үшін өзінің кезегі бар. Бірінші кезексіз бұл әскери қызметшілердің балалары кіреді. Сосын жаңағы жетім жесір балалар, ата-ананың қамқорсыз қалған балалар кезекте. Сосын биыл оқу жылдан бастап ұстаздардың статусы туралы заңға келгеннен бастап ұстаздардың мұғалімдері де бірінші кезекке қойылады балабақшаға. Содан кейін қалған бос орынға яғни қалған ата-аналар өтініш беруге құқылы. Орын жетіспеушілігін жою мақсатында биыл 30 балабақша бөбекжайға ауыстырылыпты. Жыл соңына дейін тағы 8-ін өзгерту жоспарланған.